Жамбылда туризм саласын дамытуға географиялық картасы да орналасу аумағы да табиғаты да сай келеді. Алайда бұл салада серпін сезілмейді. Туризм әлемінде даму жағынан дес бермей келе жатқан ауқымы кең сала екен. Сондай ақ тек туризм саласына ғана байып, елдің ішкі және сыртқы экономикасын қалыптастырып отырған мемлекеттер бар екендігін ескерсек, біздің өңірдің де мүмкіндігі мол. Енді осы бағыттағы жұмыстарды жүйелейтін туризм басқармасы болады. Ал күні кеше осы саланың мамандары бас қосып, алда атқарылар ілкімді істердің жайын талқылады. Қазақстанда туризм енді ғана қарқын алып келе жатқан сала. Дегенмен туризмді тұралап тұр деуге негіз жоқ. Ал енді түйткілді мәселелер туындай қалса, туризм басқармасы білек сыбана кіріспек. Арнайы құрылған топ жаңа бастамалармен жамбылдық жұртты қуантпақ. Разграничили поле деятельности. Жалпы туризм басқармасы әр аудан, аймақ тіпті әр елдің ішкі туризміне байланысты ақпарат жинап саралайды. Сол арқылы өзіміздің туризм саласын дамытуға бағыт беріледі. Барлық шараларды өткізу жұмысын енді туристік ақпараттық орталыққа табыстадық. Ішкі туризмнің ахуалын аңғарғандар осы жылдың жоспарын құрыпты. Саланы көркейтуге қазынадан 154 миллион теңге қарастырылып қойған. Соның ішінде Тараз туризм ақпараттық орталығы арқылы іске асырылатын шараларға 82 миллион теңге бөлінген. Бұдан бөлек алдағы 4 жылдықтың жоспары да жасалмақ. Оған 25 миллион теңге тартылмақ. Қазір бала сағын мен әулет ата жөндегі жолдарды жөндеу бойынша жұмыстар қолға алынды. Құрылыс басқармасы мен аудандық әкімдіктермен бірлесіп жұмыс істейміз. Жүзеге асырылатын жұмыстар рухани жаңғыру аясында атқарылады. Яғни халықаралық форум Asian Taraz 2018, Taraz Fashion Week барлығы да осы бағытта болмақ. Осы іс-шаралар арқылы қолөнершілер орталығын құру да көзделуде. Басқосуға келгендердің барлығы да бұл бастамаларды бір ауыздан құптады. Айта кету керек, топ құрамында тарихшы, суретші, мұражай қызметкерлері, туристік компания мен бақ өкілдері бар. Олар ішкі туризмді дамытуға бір кісідей атсалсамыз деп отыр. Айша Жақсыберген, Аймырза Қалымбаев, 77 News.